Көкшетауда референдумға байланысты бүгін қоғамдық көліктер тегін қатынады. Олар таңғы 7-ден кешкі 5-ке дейін халыққа қызмет көрсетті. Ал қала тұрғындарының саяси науқандағы белсенділігі қандай? Қазір оны осы аймақтағы тілшіміз Дамир Берікұлынан тікелей эфирде сұрап көрейік. Дамир, сөз кезегі өзіңізде. Кешірім, студия біз қазір Көкшетау қаласының орталығындағы Көкшетау мәдениет сарайында тұрмыз. Мұнда бір емес, екі бірдей референдум учаскесі орналасқан, ал олардың әрқайсысында 2000-нан дауыс беруші бар. Дәл қазір облыс бойынша халықтың 70% дауыс беріп үлгерді. Таңнан бері халық белсенділік танытып жатыр. Әсіресе үлкендер жағының өзінің азаматтық міндетін орындауға асыққаны байқалады. Ал олардың арасында соғыс ардагерлері, жүз жасаған қарияларымыз да бар. Мәселен, Қосшы қаласында таңертеңгі сағат 11-де Әжітаев соғыс ардагері Әжітаев Нұрғасым ақсақал 97 жастағы барып дауыс берген, ал Ерементау ауданында 102 жастағы Дидар ақсақал бюллетень алған. Бұл да сол кісілердің жастарға деген үлгісі болса керек, ал алыс ауылдардағы халықта белсенділік танытып, тіпті қазіргі таңда 80-90%-ке жетіп қойған аудан ауылдарда бар дейді референдум комиссиясының мүшелері. Ақмола бойынша 3 қала 17 аудан, соның ішінде Сандықтау, Атбасар, Жақсы ауданында алдыңғы қатарда келе жатыр. Кейінгіде Көкшетау қаласы. Халықтың белсенді тұрғы айтатын болсақ, біздің байқауымызша таңертең сағат 9 мен 10-ның арасында өте жоғары белсенділік, түскі уақытында саябырланды, демек сағат 2-ден кейін қайта жоғары белсенділік көрсетті халықтың. Өңірде қанша референдум учаскесі жұмыс істеп тұр? Облыс бойынша қазір 718 референдум учаскесі жұмыс жасап тұр. Олардың 67-сі осы облыс орталығында болса, қалғандары аудан ауылдарда орналасқан, ал оларда 4000-нан астам адам қызмет көрсетеді, яғни комиссия мүшелері болып халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Қазіргі таңға дейін ешқандай заңбұзушылық тіркелген жоқ дейді мамандар.